Достар, сендермен болған Рамазан. Достар, мен мынау Казплей деген серверда не алдым? Креатив алдым. Достар, сіздерге подарок. Мына жаққа бір не тығып қоямын, достар. Мына жаққа 100 урон не? 100 урон. Урон ми? 103 урон бар. Қылыш мына жаққа тығып қойдым, достар. Дәл мына жаққа. Мынау менің үйім. Мына жаққа жазып қойдым. Міне. Рамазанның үйі деп. Мына жаққа. Мына жақта, достар. Ұмытып кетпеңіздер. Осы жаққа қойдым. Достар, сол жақта сіздер андай мен үйге броня салмадым десеңіздер, короче, сіздер, короче, сіздер гриферить ете аласыздар сонымен бір игроктарды. Мысалы, мынау білемін. Мынаны гриферить ете аласыздар. Достар, игроктарды гриферить ете аласыздар. Бірақ, достар, игроктардың үйін тонамаңыздар. Бір админ көріп қойса, мысалы, мен өлтіре аламын сіздерді. Короче, маған айтты былай: креатив алатын кезде біреулер бір үйді гриферить етсе, өлтіріп тастады деді. Короче, достар, өлтіріп тастады деді. Гриферить етсе, сондай, короче, сондай. Солай. Достар, мына жақта сындыра аласыздар. Сындыра аласыздар. Сөйтіп, не 1000 урон не ала ала, ой, 100 урон не ала аласыздар. Мысалы, достар, бірақ қазір, достар, айтып қояйын. Ой, айтпай ақ қояйын. Короче, достар, ал видеоны аяқтаймын. Сенің болған мен, Рамазан. Қош.